жетістікке плагиат арқылы жетудің жолы бар. Еңбексіз, еш қиындықсыз белестерді бағындыруға болады. Әсіресе бұл бағытқа кейінгі толқын бет бұра бастады, дейді Өзбек ұлттық академиялық драма театрының әртістері. Ташкенттік өнерпаздар елордалық қауымға адамның адалдығы мен дүниеқорлық арасындағы күреске негізделген Арождан спектаклін ұсынды. Вот это спектакль. Это самый лучший из. Бұл спектакль біздің театр репертуарындағы ең мықты туындылардың бірі. Қазақстандықтарға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қалғысымызды білдіргіміз келеді. 2018 жыл Қазақстандағы Өзбекстан жылы болып жарияланса, 2019 жыл Өзбекстандағы Қазақстан жылы болып белгіленді. Келер жылы біз әріптестерімізді өз елімізде күтеміз. Театр саңлақтарының өнерін тамашалауға әзірміз. К нам и показывали свои спектакли. Йодгор Сагдиев өз еңбегімен биіктерді бағындырған ғалымның рөлін сомдады. Бірақ баласы өмірдің оңай жолын таңдап әкесінің ізін жалғамады. Адам бойындағы ең асыл құндылықтарды қойылым арқылы суреттеген театр жастарды иманды болуға шақырады. Иманның негізгі орны жүрек екенін ұқтырады. Иман. Я думаю, иман он не имеет. Иман сөзі ешқандай аударманы қажет етпейді. Өзбек және қазақ халқы бұл сөздің мағынасын жақсы түсінеді. Иман дегеніміз жүрекпен бекиді. Мұнда Арождан деп аударылған, бірақ бұл ардан да артық, сенімнен де артық деп айтар едім. Бұл сөзді мұсылман халқы жақсы түсінеді. Қазақстанда да, Өзбекстанда да иманды адамдар өмір сүреді. Екі ел арасындағы достық та осы иманмен тығыз байланысты. Больше, чем, ну, скажем, вера. Иззат Султанның өткен ғасырдың 60-шы жылдары жазған туындысы Өзбекстанның ең көне театрының тұрақты репертуарына енген. Қойылымның режиссері Өзбекстан Республикасының еңбек сіңірген артисі Марат Азимов, ал көркемдік жетекшісі Өзбекстан Республикасының еңбек сіңірген өнер қайраткері Бахтиор Тураев. Айта кетейік, 1933 жылы академия дәрежесін алған өнер ордасы қойылымды 2-ші дүниежүзілік Астана театр фестивалінің аясында ұсынды. Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық музейінде Ұлы Жібек жолының бойындағы орта ғасырлық қалалар қышты өрнекті өнер атты экспозиция ашылды. Ұсынылған жәдігерлердің барлығы музей қорынан алынған. Керамика нашей выставки представлена тремя периодами. Қыш бұйымдар үш кезеңге бөлініп қойылады. Біріншісі Қараханит кезеңінің бұйымдары. Олар өсімдіктер салынған геометриялық және эпиграфикалық болып ұсынылған. Екіншісі Сарайшық пен Отырар қалаларынан табылған жинақ Алтын Орда кезеңіне тиесілі жәдігерлер. Городище Сарайчик и городище Отырар. Үшінші бөлімде Тимурид кезеңіне жататын Қожа Ахмет Ясауи кесенесі қапталған қыштың сынықтары ұсынылған. Осы археологиялық қазба жұмыстары нәтижесінде табылған жәдігерлер арқылы орта ғасырлық мәдениеттің дамуын ою өрнекке қарап нақты қай кезең екенін, ыдыстың өркендеуіне қарап сол аймақтағы жергілікті тұрғындардың дүниетанымы қандай болғанын анықтауға болады. Айта кетейік, бірегей археологиялық жәдігерлерді ағымдағы жылдың соңына дейін тамашалауға болады. Алматыда дәстүрлі 4A халықаралық фестиваль бағдарламасының таныстырылымы өтті. Ауқымды шара Қазақстанда осымен 9-шы рет ұйымдастырылмақ. Хотим немножко пораньше анонсировать этот 4E фестиваля, яғни 4E, ол экология, этника, эмоция және эволюция дегенді білдіреді. Біз адамдардың көбірек келулері үшін алдын ала хабарлама жасағымыз келеді. Фестиваль 17-ші, 18-ші, 19-ші тамыз күндері өтеді. Осылайша жазды керемет көңіл күймен шығарып салмақпыз. Биылғы фестивальдің басты мейманы отандық суретші, график, дизайнер, көптеген перформанстар мен инсталляциялардың авторы Всеволод Демидов болмақ. Фестиваль бағдарламасының таныстырылымында ол өзінің атақты оптикалық аспаптарын паш етті. Фестиваль жыл сайын жаңа алаңдармен толығып келеді. Биыл бізде поэтикалық алаң болады. Бұл бұрын-соңды болмаған жағдай. Оған қоса біз экстремалды спорт түрлерімен фаер шашуға арналған алаңдарды да қосамыз деп жоспарлап қойдық. Биыл шараға кемінде 10 мың адам келеді деп үміттенеміз. 9 негізгі алаңнан бөлек 20 қосымша алаң болады. Фестивальға қатысатындар қойылатын авторлық бұйымдарды тамашалап қана қоймай, өз қолымен де жасауларына мүмкіндік береміз, дейді ұйымдастырушылар.